Ауыл әкімдері көбіне заңнамадан сүрініп жатады. Халықпен қоян-қолтық араласып, түсіністікпен жұмыс істеулері де оңайға соқпайды. Осыдан 3 ай бұрын Ақтөбе өңірінде сайланған 149 ауыл әкімінің 50-і мемлекеттік басқаруға алғаш рет келгендер. Бұл саланың қыр-сырын әлі де жетік білмейді. Жаңа ауыл басшылары енді 5 күн бойы партаға отырып, білімдерін толықтырады. Басқару жүйесін меңгеріп, этиканы үйренеді. Мамандар оларға мемлекет қаржысын тиімді пайдалануды, жаңа технологияны пайдаланудың әдістерін түсіндіреді. Мемлекеттік қызметкер болғаны қиындығы өте көп. Әр қырынан оны табыла білуіміз керек. Сондықтан да оның барлық жағынан енді үйренуіміз керек деп есептеймін. Заңды да білу керек, халықпен жұмыс жасай да білу керек. Енді оның барлығы бірден бола қоймайды.